Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін өте дәмді нан қуырдақ әзірлейміз. Ол үшін біз алдымен қамырымызды илеп аламыз. Ұнға бір жұмыртқа, тұз, су қосып, жақсылап қамыр илеп аламыз. Қамырымыз өте жұмсақ, өте қатты болмауы керек. Орташа қылып қамыр илеп, жақсылап илеп, бетін жауып қоямыз. 10 минуттай тұрғаннан кейін қамырды екіге бөліп, тағы да илеп қоямыз. Жайғанға ыңғайлы болу үшін екіге бөліп илеп, бетін жауып қоямыз. Салмасына тауық етін қосамыз. Ұсақтап туралған тауық етін қосамыз. Картоп, капуста, чеснок, сәбіз, пияз, қызанақ, қызыл бұрыш, қара бұрыш, дәмдеуіш, тұз қосамыз. Пиязымызды осылай кубиктап, ұсақтап турап аламыз. Бір келкі қылып ұсақтап пиязымызды турап аламыз. Сәбізімізді ұсақтап осылай турап аламыз. Қызанағымызды да ұсақтап турап аламыз. Капустамызды тураймыз. Барлық көкөністерді бір келкі қылып кубиктап, ұсақтап турап аламыз. Тәтті болгар бұрышы, чеснок, картопты да дәл осылай ұсақтап тураймыз. Содан кейін қызып тұрған майға бірінші етімізді қуырамыз. Дәмдеуіштер, тұз қосып, жақсылап қуырамыз. Сәбіз, пияз қосамыз. Араластырып, жақсылап қуырамыз. Капустамызды, қызанақ, болгар бұрышы, чеснок барлығын жақсылап қуырамыз. Бір ас қасық томат пастасын қосып, жақсылап қуырамыз. Одан кейін су құямыз. Суды салманың бетімен бірдейлеп құямыз. Өте көп құймаймыз. Суды құйып, бетімен бірде қылып құйып, қайнағаннан кейін картоп саламыз. Картопты араластырмаймыз, бетіне салып жауып қоямыз. Қамырымызды жаямыз. Жақсылап жұқалап, қамырымызды жайып аламыз. Картоп 10-15 минут піскенше қамырымызды жақсылап жайып аламыз. Сұйық май қосып, сұйық майды жақсылап жағамыз. Барлық жеріне бірде жететіндей тегістеп сұйық майды жағып аламыз. Содан кейін осылай бір бүктейміз. Қамырдың шетінен бастап бір бүктеп, осылайша кесіп аламыз. 4 бұрыштап осындай көлемде кесіп, бірде қылып кесіп алып, қайнап тұрған картоптың үстіне салманың бетін жабатындай қылып тізіп шығамыз. Барлығын бетін жабатындай тізіп шығамыз. Осылайша бетін жауып пісіреміз. Өте дәмді.